Шалғастырамыз. Кемеровадағы жантүршігерлі оқиғадан соң елімізде түрлі ғимараттардың өрт қауіпсіздігін қарапайым тұрғындардың өздері тексеруге кірісті. Бала-шағасының өміріне алаңдаған азаматтар өрт сөндірушілердің жайбасарлығына шыдамаса керек, сауда орталықтарынан бастап мектеп, аурухана, балабақша мен тұрғын үйлердегі біраз былықты әшкере етіп жатыр. Бүгін біздің тілшіміз ірі нысандарды аралап, оттана қалса қашып құтылудың мүмкін еместігіне көз жеткізді. Қазір Астанадағы ең ірі сауда орындарының біріндеміз. Мұнда 9 апаттық шығу есігі бар екен. Міне бұл соның бірі. Қазір осымен екінші қабаттан төмен қарай түсіп көрейік. Міне төмен қарай түскенімізбен әбден шығуға келгенде есік жабық тұр. Яғни алда-жалда өрт шығып, адамдар қашатын болса, осы есіктен шыға алмай, өмір мен өлімнің ортасында қалады деген сөз. Дәл осындай сұмдық бірнеше ірі бизнес нысандарына тән. Көбінің дерлік өрт қауіпсіздігі жөнді сақталмаған, яғни қызыл жалын шарпыған кезде бой тасалауға арналған есіктері жабық. Неге бұлай деп күзетшіден сұрасақ, кілт соның қалтасында жүр екен. Өйткені өрт шықса, есікті ашуға сол жауапты. Оқыс жағдай болса, бәріне үлгерем деп жайбарақат жүр. Есік ашып па? Ал бұл Қарағанды қаласындағы ойын сауық орталығы. Видеода кішкентай ұл қыздардың аттракциондарда ойнап жүргені анық көрінеді. Осы ғимарат қожайыны балалардың қауіпсіздігіне бейжай қараса керек, жақын жердегі апаттық есікті тас түйін жауып тастаған. Выход деп тұр, бірақ бұл жабық. Көріп тұрғандарыңызды. Жалпы Кемеровадағы Зимняя Вишня орталығында 60-тан астам адамның өмірін жалмаған алапат өрттен кейін тұрғындар тек сауда орталықтарының ғана емес, мектеп, аурухана мен тұрғын үйлердің қауіпсіздігін тексеріп жүр. Мәселен, мына видеода ата-ана балабақшадағы апаттық есіктің жабық тұрғанына қапалы. То есть вот эта пожарная дверь, да? Открыть? Да, открыть ее физически невозможно, потому что ручка сломана. Бірақ жұрт түрлі нысанның былығын ашкерелеп, видеоға түсіргенмен ол жауаптыны жазаға тартуға жеткіліксіз екен. Фотография, видео это хорошо. Азаматтарымыздың өрт қауіпсіздігіне бейжай қарамай фото видеоға түсіріп жатқаны жақсы, бірақ имарат иесін жазалау үшін тұрғындардан жазбаша шағым түсуі тиіс. Арыз ресми тіркелген бойда өрт сөндірушілер тексеру жүргізіп, мән-жайды анықтай алады. Сондықтан тұрғындар тек бейнеге түсіріп қана қоймай, 101 қызметіне жазбаша шағымдану дұрыс екен. Егер ғимараттың ереже бұзғаны расталса, есіне 120 мың теңге айыппұл салынады, яғни заңда басқа жаза қарастырылмаған. Досжан Маратұлы, Владислав Воднев, КТК.